Елімізде декларация тапсыру осыдан 3 жыл бұрын басталған еді. Ол кезде мемлекеттік қызмет ететін тұлғалар мен олардың жұбайлары өз табысын көрсетуге міндеттелген. 2023 жылы декларацияны мемлекеттік қызметкерлер, бюджет және квазимемлекеттік секторда қызмет ететіндер мен олардың жұбайлары тапсырған еді. Ал биыл жалпыға бірде декларациялаудың 3-ші кезеңі. Бұл жолы 253 нысандағы форманы бизнес субъектілері мен олардың жұбайлары тапсырады. Глава государства. Бірінші шілде күні мемлекет басшысы салық кодексіне енгізілген өзгерістер туралы заңға қол қойды. Енді 250 нысандағы активтер мен міндеттемелер туралы декларация мемлекеттік мекемелер, квазимемлекеттік сектордың қызметкерлері мен олардың жұбайлары декларация тапсырудан босатылады. Мәселен, сіз Ресей Федерациясында тұрып, Қазақстанның аймағында кәсібіңізді ашсаңыз, биыл 253 нысандағы салық міндеттемесін тапсырмайсыз. Мемлекеттік кірістер департаменті жергілікті кәсіпорыннан қажетті есепті алады. Бастысы, салық міндеттемесінен босатылған топ салық кодексінің 630 бабының 1-ші тармақшасында көрсетілген талапқа сай болуы шарт. Согласно данным поправкам, жалпы 250 нысандағы декларацияда Қазақстан Республикасынан тысқары жердегі мүлкіңізді, құнды қағаздарыңызды көрсетуіңіз қажет. Елден тыс аймақта мүлкіңіз болмаса, декларацияны тапсыру жүргізіледі. Декларацияны е-салық Каспий қосымшаларына кіріп тапсыра аласыз. Аталған өзгеріс шілде айының 13-інде қолданысқа енеді. Бұдан басқа толық мәліметпен ашық ақпарат көздерінен танысуға болады. Жалпы қазірдің өзінде 253 нысандағы декларацияны 47%, ал 270 нысандағы декларацияны азаматтардың 86% тапсырған. Естеріңізге сала кетейін, активтер мен міндеттемелер туралы декларацияны 42-нің 15-іне дейін тапсыру шарт. Олжас Сейсенбеков, Қарагөз Мақатова, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы.